kompleks sandar bölümünün 18'de 2 esebi. Tübürlerinin biri berilgen san bulatın naqtı koeffitsentti kvadrat teңдеу kurastırındır. Birinci esep. Sonmen tübürdün biri x1 teng 3 i bulatın kvadrat teңдеу kurastıru kerek. Biz алдыңғы есептен білетініміз, егер квадрат теңдеудің түбірлері комплекс сандар болса, екі түбірі бар және ол комплекс сан болатын болса, онда ол комплекс сандар бір-біріне түйіндес сандар болады. Онда x2, яғни квадрат берілген квадрат теңдеудің түбірі біреуі 3i болса, онда екіншісі минус 3i болады. Сонымен бізге 2 түбір белгілі, квадрат теңдеудің екі комплекс түбірі белгілі. Енді квадрат теңдеудің өзін анықтау керек. Бұл жерде біз Виет теоремасын пайдалансақ болады. Немесе квадрат теңдеуді көбейткішке жіктеу әдісін пайдалансақ болады. Қазір бірінші біз Виет теоремасын қолданып шығарып көрейік бұл есепті. Виет теоремасы бойынша x квадрат плюс px плюс q теңдеуінің түбірлері x1, x2 болса, онда x1 плюс x2 минус p-ға тең, ал x1 көбейтілген x2 q-ға тең. Мынандай қасиет бар. Сонымен біз квадрат теңдеуді жазуымыз үшін бізге p және q коэффициенттері керек. Біздің жағдайда x1 және x2 белгілі 3i плюс минус 3i дейміз. Ол бізде минус p-ға тең болу керек. 3i көбейтілген минус 3i. Минус 3i. Ол бізде q-ға тең болу керек. Енді бірінші теңдіктен біз p-ның 0-ге тең болатындығын анықтаймыз. Өйткені 3i мен минус 3i 0-ді береді. Арай, q бізде 9-ға тең болатын жерде. 3i-ді минус 3i-ге көбейтетін болсақ, плюс 9 шығады. Сонда біздің квадрат теңдеу x квадрат плюс p-ның орнына 0 қоямыз, көбейтілген x, плюс q-дің орнына 9 қоямыз, тең 0. Сонда x квадрат плюс 9 тең 0 деген теңдеу, бірінші теңдеу. Мына бірінші есептің шешімі болып табылады. Енді екінші есеп. Екінші есепте x1 бізде 2 минус 3i-ге тең. Онда x2 тең болады, оған түйіндес сан 2 плюс 3i-ге. Минус p бізде x1 плюс x2-ге тең. Минус p деп отқанымыз бұл x квадрат плюс px плюс q тең 0 түрінде іздейміз квадрат теңдеуді. Ол тең 2 минус 3i плюс 2 плюс 3i. Мына екі комплекс санның қосындысы. Минус 3i мен плюс 3i қысқарып кетеді. Мынау 4-ке тең болады. Q бізде x1 мен x2-нің көбейтіндісіне тең. 2 минус 2 минус 3i көбейтілген 2 плюс 3i тең 4 минус 3i-дің квадраты минус 9 болады, сонда плюс 9 тең 13. Бұдан біз мынандай квадрат теңде аламыз. X квадрат мына жерде минус p тең 4 болды, бұдан p тең минус 4 болады, сонда минус 4x плюс 13 тең 0. Бұл бізде екінші теңдеу. Екінші екінші есептің шешімі осындай теңдеу болады. Келесі үшінші есеп. Үшінші есепте x1 тең минус 3 плюс 2i. X2 тең, олай болса минус 3 минус 2i болады. Түйіндес сан. Минус p тең болады x1 мен x2-нің қосындысына.
Yani minus 3 plus 2 i plus minus 3 minus 2 i. Жақша ала салайық. 2 он бөлік көрсету үшін. Енді жақшаны ашып, бірден ықшамдайтын болсақ, бізде бұл минус 6-ға тең болады. Плюс 2 и мен минус 2 и қысқарып кетеді. Сонда p бізде плюс 6-ға тең. Минус p минус 6-ға тең болса, p плюс 6-ға тең. Q бізде x1 мен x2-нің көбейтіндісі. Минус 3 плюс 2 и. Минус 3 минус 2 и. Қысқаша көбейту формуласы бойынша минус 3-тің квадраты минус 2 и-дің квадраты болады. Бұл тең 9 минус 4 көбейтілген минус 1. И-дің квадраты минус 1. 13-ке тең болады. Сонда квадрат теңдеуіміз бізде x квадрат плюс px, яғни плюс 6x плюс q, яғни плюс 13 тең 0. Бұл үшінші есептің жауабы. Төртінші есеп. X1 бізде 5 минус 7i. X2 бізде 5 плюс 7i болады. Минус P бізде вет теремасы бойынша X1 плюс X2-ге тең. Яғни 5 минус 7i плюс 5 плюс 7i. Бұл 10-ға тең. Q бізде x1 мен x2-нің көбейтіндісі болады. 5 минус 7i, 5 плюс 7i. Қысқаша көбейту формуласы бойынша 25 минус 7i-дің квадраты плюс 49 болып кетеді. Минус 49, минус пен плюс болып кетеді. Бұл тең 74-ке. Сонда, мына жерде бізде минус p 10-ға тең болса, p тең минус 10 болады. Сонда бізде x квадрат плюс px плюс q тең 0 тең деу мынандай түрде болады. X квадрат минус 10x плюс 74 тең 0. Бұл төртінші есептің жауабы. Енді бұдан бөлек тағыдан қандай жолы бар? Енді ол сәл ұзақтау жол. Бірақ үшінші есеп үшін, бірінші есеп үшін сол жолмен шығаруға да болады. Бірінші есепте бізде x квадрат плюс 9 болды ғой. Бірінші есепті былай деп шығарып көрейік. Егер x квадрат плюс px плюс q квадрат теңдеуінің x1, x2 деген түбірлері бар болса, онда ол x минус x1 көбейтілген x минус x2 түрінде жазылады. Осылай жазуға болады. Бұл жерде біз келтірілген квадрат теңдеуді қарастырып жатырмыз. Мынау x квадраттың алдындағы коэффициенті 1-ге тең. Осы бойынша, мынау квадрат үшмішен үш жазуға болады. Осы бойынша біз не істей аламыз? Мынау тең 0 десек, мынау теңдеуінде, мынау теңдеуінде түбірлері бірдей болады да сол кезде. Ондай болса бізде x1 тең 3i болса, x2 бізде минус 3i болады. Сонда біз x минус 3i дейміз. Мына x1-ді қойдық. Көбейтілген x минус x2 ол бізде минус 3i. Осы тең 0 дейміз. Бұдан x минус 3i, x плюс 3i тең 0 деген теңдеу шығады. Қысқаша көбейту формуласы бойынша x квадрат минус 3i-дің квадраты тең 0. X квадрат минус 3i-дің квадраты. 3i-дің квадраты минус 9 береді. Мынау минус пен ол плюс 9 болады. Тең 0. Біз қазір сіздермен квадрат теңдеуді екінші жолмен істедік, алдық. Вет теремасымен емес, мынау квадрат үшмішенін көбейткішке жіктеу әдісінің көмегімен квадрат теңдеуді қайтадан істедік, алдық. Осымен 18-де 2 есебі аяқталды.